туристерге кейде шекарадан басталып жатады ғой. Мысалы, былтыр бір әлеуметтік желіде видео тараған болатын. Өзбекстан мен Қазақстан шекарасында. Өзбекстан тарапында бәрі онлайн, тез өтіп жатыр, ал Қазақстан тарапында қолмен жасалып, қолмен жазып, бір үлкен кептеліс болған еді. Сол мәселе шешім тапты ма? Яғни бізде электронды қызмет түріне ауысамыз ба, немесе қашан ауысамыз? Құзыретті орган, шекара қызметкерлері, ұлттық қауіпсіздік комитеттері бұл жерде өздерінің жұмыстарын жасап жатыр. Ішкі істер министрлігі жалпы электронға жүйеге өтуде қарастырылуда. Біз байқағанымыз, былтырғы жылы осы әрбір өткізу пунктінде біздің құзыретті органдармен бір жұмыс тобы құрылып, барып қарастырылған болатын, талдау жасалған. Әрбір өткізу пунктін қарап, қандай мәселелер бар екен. Қазіргі кезде сол бойынша үлкен жұмыс жасалып жатыр. Қазіргі кезде солардың барлығын іске асыратын болсақ, келешекте барлығы электронды жүйеге өтетін болады.